Балам, балам. Так, балам, балам, балам. Ту, бір папаны ал дейді. Ау, папа. Не болды, папа? Бар, сушняққа барып қайтшы. Ей, балам деген қазір ғана қайда жоқ болып кетті? Бағана ана осы жақта ау деп отыр еді. Балам, қайдасың? Ә, туалетте де жоқ. Может, мен көрмей тұрғанда далаға шығып кеткен шығар. Даланы қарайыншы. Мә, үйдің арт жағын қарап көрейінші. Мә, жоқ қой, балам қайда кетіп қалды екен? Магазинге кетіп қалған шығар. Мен оған бірақ машинамен бар дедім ғой. Е, жарайды, машина айдағысы келмеген шығар. Мә, папа магазинге барды деп еді. Еще жаңадан көшіп келдім, магазин қай жақта екенін де білмеймін. Қазір іздеп тауып көрейін магазинді. А, міне, таптым. Папа постоянно не слушает еді? А, кола ішетін еді ғой, кола бар ма екен? Кола ма екен? Или папаға просто су алып барайын ба? Е, жарайды, папаға кола алайын. Дүкенші қайда? Дүкенші! Дүкенші! Есік те ашылмай жатыр. Мә, дүкенші жоқ қой. Онда алмай кете беремін, ақшасын төлемей. Кеттім машинамен. Отырып алайын да, енді үйге жетіп алайын. Кеттім. Уф, үйге жақындап қалдым ғой. Або! А. Ма, не болды? Соғысып қалдым ба? Машина майыспаған ма екен? Ана, аға пистолет ұстап жүр, қаштым. Басым айналып тұр. А, а. А. Ту, балам қайда кетіп қалды? Больницаға кетіп қалды ғой. Енді не істеймін? Мә, мына жерге балам алып келе жатқан коласы ма? Что-то түсініксіз. Мына соның коласы сияқты ғой. Дәмдісін ай, қолдан ұстап қояйын. Енді не істеймін, балам қайда екен? Ту, балам қайда екен? Алло, саламатсыз, иә? Не болды? А? Баламнан айырылып қалдым. А, баламнан айырылып қалдым ба не? Сайтан алғыр. Баламнан айырылып қалдым ба не? Не істеймін? Кеттім больницаға. Не істеймін? Міне, баламның іші машинасы. Осы машинамен кеткен болып тұр ғой. Ту, баламнан айырылып қалдым. Не істеймін? Балам, сен қалай ғана сенен айырылып қалдым. Не болды, мәтке кіріп кеттім ба не? Баламды дұрыстап қазбағандар не? Мамасына звондап айтайын. Алло, мамасы. Ау, не болды, жаным? Мамасы, баламыздан айырылып қалдық. Қалайша? Иә, айырылып қалдық. Енді не істейміз? Баламнан айырылып қалды. Қалайша айырылып қалды? Енді не істеймін? Әкесі, баламыздан қалай айырылып қалдық? Баламыздан қалай айырылғанымды айтайын ба? Мен деген баламды магазинге суға жіберіп едім. Балам деген аварияға түсіп қалған. Мынау соның, мынау соныкі ғой. Уже деген больницаларда адам алып сатсаған ба?